Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бүгін біз инертті газдардың тобына жататын бейметалдарды жеке-жеке қарастыратын боламыз. Ең бірінші гелий мен неонды қарастырайық. Бұлардың периодтық жүйеде орналасуына келетін болсақ, гелий белгіленуі, яғни HE деп жазылады. Атомдық номері 2 периодта орналасқан. Ал неон болса NE, яғни белгіленуі атомдық номері 10 екінші периодта орналасқан. Жалпы бұлардың құрылысына келетін болса, ең бірінші гелий ол 2 протон, 2 электроны бар және электрондық конфигурациясы 1s2. Неонға келетін болса, 10 протон, 10 электроны бар. Екі элементте де сыртқы қабаты толған, өте тұрақты. Жалпы бұлар енді яғни кеңістікте олар молекула түзбейді. Олар жеке атом, яғни жеке күйде болады, моноатомды әлсіз ван дер Валес күштерімен байланысқан. Енді изотоптарына келетін болсақ, гелийдің гелий 3, гелий 4 деген ең тұрақты изотоп бар. Неонның неон 20, неон 21, неон 22 деген осылай 3 изотоп бар. Ашылу тарихы ең бірінші гелийді 1868 жылы Пирер Джансен және Норман Росгер күн спектріне ашқан болатын. Неонны 1898 жылы Вильям Рамсай ашқан болатын. Табиғатта кездесу гелий табиғи газдың құрамында атмосферада өте аз мөлшерде кездеседі. Неон атмосферада аз мөлшерде кездеседі. Жалпы алынуы гелийді оның табиғи газдан бөліп алады, ал неонды сұйық ауаны бөлу арқылы алады. Олар көбінесе ең түссіз, ең жеңіл газдардың бірі гелий өте төмен температурада қайнайды, жанбайды. Неон түссіз газ, электр тоғын өткенде жарық береді, төмен температурада сұйық күйге өтеді. Енді химиялық қасиетіне келетін болсақ, олар реакцияға өте сирек түседі, қосылыстар түзбейді, яғни қалыпты жағдайда. Қолданылуына гелий ол әуе шарларда, медицинада, МРТ-да, кіргендік техникада қолданылады. Неон болатын болса, жарнамалық шамдарда, жарық беретін түтікшелерде, индикатор шамдарда қолданылады. Олардың, яғни қызықты мәліметі айтатын болсақ, гелий ол дауысты өзгертіп жіберетін жоғары иттегі неон шамдар түрлі түсті жарқырайды. Гелий сутектен кейін ең жеңіл газ, неон табиғатта өте аз кездеседі. Олар зертханада жұмыс жасаған кезде жабық жерді қолданбау керек, тұншығу мүмкін қаупі бар. Қысым мен жұмыс кезінде абай болу керек, арнайы баллондарды сақтау керек. Жалпы бұлар болашақта маңызды, себебі медицинада, ғарыш техникасында, кванттық технологияларда, жарық техникасында қолданылады. Бүгінгі сабақ туралы түсінбегендеріңіз болса, төменде жазып өтіңіздер. Және сілтемеде берілген тест сұрақтарын орындауды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет.